Мынау бір тамаша ән тексінің сөз екен, оқып көріңізші. Бұл өмірде сенен артық, сенен артық жан бар ма? Жетеледің армандардан арманға. А? Не деген керемет, оны қайдан таптың? Ұя салған от кеудеме дидарың ұялаған барлығының таңдарына дейді. Не деген керемет шіркін. Мынау Қажымұрат Шешенқұлының тамаша сені ғана ән тексі ғой шіркін. Бұны естіген сайын адам жалықпайды. Шынында да солай. Ой, бәрекелді. Бұл өмірде сені ғана таңдадым, еркелеші мамық жаным, жан жарым. Ұя салған от кеудеме дидарың ұялаған барлығының таңдарда дейді емес пе? Мынау Қажымұрат Шешенқұлының тамаша ән тексі ғой шіркін. Бұны орындай бергім келеді шіркін. Ғажап мынау. Керемет. Кім келіп тұр? Кіргізіңдерші бері қарай. Ассалаумағалейкум, сәлеметсіз бе? Осы сені ғана орын әнді мен сахнаға орындап шықсам деген тілегім бар, оған қалай қарайсыз? Сен ба? Ай, қойшы адамды мазақ қылмай. Қажымұраттан артық ешкім орындап көрген жоқ бұл әнді. Сол өзі ғана жеткізіп орындайды автор. Сендер бұзып айтпақшысыңдар ғой бе? Болды, бара бер. Жоға, олай емес. Мен де бұрын сахнадарға айтып бүйтіп шыққам. Болды дедім ғой. Мен орындағым келеді осы әнді. Өте жақсы көремін. Рас айтамын. Жарай, жарай, ай, сен де қоймадың ғой, бара бер. Концерт болса мені шақырыңызшы. Ай, болды дедім ғой. Қажымұраттан артық ешкім орындай алмайды бұл әнді. Болды. Қажымұраттың орындауын тыңдағым келіп тұр. Рахмет сендерге.